Австралияның Сидней қаласында полиция теракт жасамақ болған 16 жастағы 2 жасөспірімді тұтқындады. Рейтерс агенттігі хабарлағандай, олар қаланың батыс бөлігіндегі шеткі ауданда ұсталған. Екі өз үстерін ислам мемлекеті лаңкестік ұйымының атынан жүзеге асыруды ойластырған. Тіпті жас жігіттің бірі террорлық актімен соқталған содырлардың бірінің баласы екен. Алайда тәртіп сақшылары екі лаңкестің қандай әрекетке баруға дайындалғанын мәлім еткен жоқ. Қылмыскерлерді анықтау үшін лаңкестікке қарсы қызмет тұрғындармен бірігіп үлкен жұмыс жасады. Сондықтан да қоғамның осындай істерге белсене атсалысуын атап өткім келеді. Теракт қаупі жоғары екеніне қанды қырғынды ұйымдастырмақ болған екі жасөспірімнің тұтқындалуы дәлел.